Заңдастырылмаған көліктерді айып тұрағына тоғытып жатыр деген ақпар әзірге қауесет қана. Қазақстандық есепке алынбаған темір тұлпарларға арнайы рейд көзделмеген. Бұл туралы Алматы қалалық полиция департаментінің ресми өкілі мәлімдеді. Салтанат Әзірбектің айтуынша, қазір осы мәселеге қатысты әлеуметтік желіде тараған көп мәлімет шындыққа жанаспайды. Ал жауапкершілікке тартылғандардың көлігі шетелдік нөмірмен жүрген үшін емес, айыппұлдары болған соң айып тұрағына қойылады дейді ол. Ешқандай рейдтік шаралар ұйымдастырылып жатқан жоқ. Азаматтарға басқа альтернативті жолмен заңдастыруға уақыт беріледі. Яғни жалпы заңды көзделген нормалар бойынша қандай да бір рейдтік шаралар ұйымдастырып, көліктерді бұғаттап, айып тұраққа қою деректері бұл шындыққа жанаспайды. Президент тапсырмасымен іске асқан былтырғы легализация науқанында 304 мыңнан астам көлік заңдастырылды. Ресми дерек бойынша оның 21 мыңы автоконструктор ретінде, 55 мыңы уақытша есепке алынған. Науқанның негізгі талабына сәйкес шетелден 2022 жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін кірген көліктер ғана қарастырылды.